Жапония әлемдегі ең қымбат стадионның құрылысын бастамай жатып тоқтатты. Бұл кешен 2020 жылғы олимпиада үшін Токиода бой көтеруі тиіс болатын. Ирак текті британ архитекторы Заха Хадид 80 мың орындық стадионның құрылысын әуелде 1 миллиард 300 миллион долларға бағалайды. Ал кейін құрылыс материалдарының қымбатшылығын алға тартып, кешен бұнын 2 миллиард долларға дейін өсірген. Бұл жергілікті архитекторлар мен қарапайым халықтың наразылығын тудырған соң, Жапония билігі сәулетшілер арасында қайтадан тендер өткізбек. Әуелде құрылыстың жалпы құны 162 бүтін 10-2 миллиард ен болады деп хабарлаған еді. Енді ол 270 миллиардқа дейін өсті. Монументте тоқтайтынына күмәнім бар. Бұл өзі күрделі құрылыс болайын деп тұр. Өйткені уақыт аз, ал түн ауа демалыста және мереке күндері жұмыс істеуге болмайды.